Ақтөбе қаласының тумасымын. Өзім қазақ тілін, яғни қазақ балаларымен бірге өсіп, ойнап, солай үйрендім және де қазақ мектебінде оқыдым. Және де қазақтың білетіндігінің арқасында әртүрлі жетістіктерге жеттім. Және қазіргі таңда айтып өткендей Талдықорған жоғары медициналық колледжінің 3-ші курс студентімін. Мен оқуға түскен кезде барлық мұғалімдер жаңағы мен сырт келбетіме қарап, асқақ екеніме қарап, неге сен орыс тобына түспедің, саған қазақ тобында оқу қиын емес па деп сұрап қойған болатын. Және де мен оларға жоқ, маған керісінше қазақ тобында оқыған оңай деп айтқан болатынмын. Және де осылай адамдар таң қалмас үшін біз қазақ тілінде тек керек кезінде емес, осындай күнделікті өмірде де сөйлесіп жүруіміз қажет деп ойлаймын. Және де медицина, мен мамандығым болашақ дәрігер болғандықтан бізге тіл білу қажет деп ойлаймын. Өйткені біздің алдымызға пациенттер келеді, біз ол пациенттермен қарым-қатынас орнату үшін, сұхбаттасу үшін әрине бізге тіл білу қажет. Яғни ол адамдардың жағдайын сұрастыру үшін, ол адам жаңағы қысылмай бізге өзінің жағдайын айтып беру үшін, яғни тіл білуіміз қажет. Және біз бір-бірімізбен яғни дұрыс қарым-қатынас жасасақ, онда біз ол пациентті әрине толығымен емдеп шығара аламыз.